сарапшы ретінде 56 кел салмақ дәрежесіндегі әлем чемпионы, бүкіләлемдік бокс сериясының Абдуллаев пен Асланбек Шымбергенов шаршаланға шықса, 81 келінде Михаил Тахалицев пен Нұрдаулет 10 ұпай жинаған өзбек жолбарыстары Д-тобында топ бастап тұр. Екінші орында бүгінгі шаршалан қожайындары Баку оттары 6 ұпай жинап, біздің қарасының көптігін аздығын біз біле алмай отырмыз. Дегенмен бүгін өте тартысты кездесу болады. Улин это опытнейший боксер, один из опытнейших боксеров в этой весовой категории. Мы сейчас будем наблюдать вес в легком, будем наблюдать поединок в легком весе до 60 килограммов. Сафиулин, Закир вот начал сегодняшний поединок, сразу начал активно атаковать своего соперника. Также шла разведка в первом раунде. Видно, что присматривается. Жігіттерді сақадай сай деп отыр. Өткен жолғы Өзбекстан жолбарыстарынан ұтылу біздің бапкерлер құрамына да оңай соққан жоқ. Себебі дәл бұлай біздің Астана Арландарын 4-1 есебімен ұту 2-1 қолынан келе бермейтіні анық. Жаңағы ұлттық пытается замазать какие-то там травмы, но видно, что не ожидал Мамадов такой прыти от нашего боксера. Наши боксеры все-таки не стали откладывать дело в долгий ящик, сразу принялись за активные действия. Мы знаем, насколько, Айбек уже рассказывал, насколько болезненно отреагировала боксерская общественность на поражение в Ташкенте. Қазір керемет өнер көрсетіп жатыр. Бұл кездесуді айқын басымдықпен біздің Закир ұтып жатыр деп айтуға болады. Дәл қазір бізге төрешілердің қойып жатқан бағаларын көрсетіп жатқан жоқ. Бұл әзербайжандық жанкүйерлерге де ұнап отқан секілді, себебі қарсыласқа да құрметпен қарап отыр. Бұл да болса үлкен әзербайжандағы жанкүйерлік мәдениеттің дамығандығы. Біз дәл осы көріністі өткенде Өзбекстан астанасында байқаған жоқпыз. Біздің мысалы үшін Мейірім Нұрсұлтанов еріксіз жеңісті өзіне беретіндей қылып өнер көрсетті. Ал олай болса, құрметті жанкүйерлер, міне Закирдің жеңісімен сіздерді құттықтаймыз. Бүгінгі қадамды по весовым категориям, по возрастающим, мы наблюдаем за поединками. Однако в наилегчайшем весе до 52 килограммов этот поединок находится в сегодняшнем вечере вторым. Ну что ж, сегодняшний второй поединок будет обслуживать арбитр из Италии Энрико Лучини. Хотел бы в целом рассказать о назначении Анатолий Кайгородов. Венгерский арбитр Роланд Юнач и украинский арбитр Микола Каракулов. Буквально за час супервайзер знает, что боксеры потратили очень много сил. Да, начинает наносить удары, и Биев тоже вот не отсиживается в обороне. Да, вот ужасно, неплохо вот наносит. Барлығым жақсы істеп отыр. Міне, айтып отырмын ғой, ерекше дайындалып келген сияқты біздің боксшылар. Өткенде сүреңсіз, жігерсіз ұтылған бүкіл бокс мамандары атап өтті біздің Астана. Я уверен, что этот бой, ну, третий раунд боя, не буду забегать вперед, но третий раунд остался за ужасом. Давайте посмотрим за лучшими моментами. Ну, все удары в пользу ужаса. Осы ыңғайға біртіндеп жығылып келе жатқан секілді. Міне, Қазақстан, Қазақстан деп айқайлаған жанкүйерлердің де дауысын естіп отырмыз. Бұл да болса дәл қазір біздің Олжасқа үлкен қолдау болатыны анық. Иә, Әзербайжан төрінде өзіне
Жанкир тав. Өте ақылды, ақылды адам. Бапкер жағынан да міне өзінің шәкірттеріне өте жақсы қолдау көрсетеді. Баласы сияқты сезінеді. Бақтияр Артаев Афина олимпиадасына дайындалған кезде көп жығылғанын да байқадық. Бұл да болса шаршағанын білдіреді, оны шаршатқан біздің Олжас Сәттібаев. Иә, құрметті жанкүйерлер, жеңіс құтты болсын. Астана Арландары Баку оттарына қарсы кездесуде қонақта 2-2. Сабдуллаева с нашим боксером не стал. Да, находится на плечах боксера, когда ты можешь решить по итогам 5 пор, может завоевать очки первые в сегодняшнем поединке. Вот смотрите, какие удары наносит Абдуллаев. Да, Шамбургенову. Алайда бәрі басқаша болды. Әзірге, иә, бұл раундта теңдей дәрежеде өтті. 1-2 соққы енді Темірланның міне тиіп кетіп жатқанын көрдік қарсы шабуылдардың кезінде. Алайда Асланбек Шымбергенов дәл қазір осал түсіп жатқан жоқ, меніңше. Барын салып жатыр, ұмтылып жатыр. Сылбыргі ең бастысы білеміз, себебі төрешілер бұны байқамауы мүмкін емес. Бірнеше соққысы дөп тиді, қарсыласына қарағанда бір бас дәл осы раундта жоғары тұрды. Енді төрешілердің шешімін күтейік. Қанат, жалпы біздің қазақ бұл работать на протяжении каждого раунда боев. Видим, что вот именно в таких именно раундах, когда вот уже, казалось бы, силы боксеров на исходе, видим, как насколько наша тренерская скамейка эмоционально переживает до Шамбергенова. Да, буквально Тамерлана наносить удары. Тамерлан понимает, что сейчас вот Асланбек лидирует. Ну вот, считанные секунды остаются до окончания этого поединка. Интереснейший поединок. Но сил не осталось у боксеров. Да, одержал победу в этом поединке Тамерлан Абдуллаев. Буквально считанные очки. Я бы немножечко... Бүгінгі кездесудің қорытынсы бойынша Астана Арландары жеңіске жетті деп толықтай есептеуге болады. Сонымен төртінші кездесуде бастап, дәл жаңағы Шымбергенов секілді Нұрдәулетті шындап кірісіп қалуы ғажап емес. Себебі бапкерлер барлығын байқап отырады, көрген болады, сырт көз сыншы дейді. Сондықтан дәл қазір Михаил Дахалицевтің осал түсі қайсысы, басым түсі қайсысы, онысыне еліп, ескеріп, екшеп. Менің ойымша Нұрдәулетке алға барып, өзі бірінші нөмірде жұмыс істеу керек. Мүмкіндік бермей, облдарға апарып, соққының үстіне соққы салып, міне-міне жақсы. Сериялық соққылар істеу керек қой негізі Нұрдәулетке. Артқа, қарсыласына сетпеу керек. Әрдайым бірінші нөмірде жұмыс істеу керек. Екі қолымен де соққылар жұмсап кетіп отыру керек. Мен жарақат алып қалды. Енді Шымбергенов те жақсы жұмыс істеген сияқты. Бұл кезде өздеріңіз көріп отырсыздар, төрешілердің бүйрегі әзербайжандық боксшыға бұрып тұрған сияқты болды. Бірінші раундтан бастап, сондықтан ондай мүмкіндікті бермеу керек Нұрдәулетке. Қарсыласын шаршатып ұстау керек. Өзі әрдайым өзі бірінші нөмірде жұмыс істеп отыру керек. Сеткізбеу керек. Иә, міне дәл қазір Михаил Дахалицевтің қабағы жарылғанын біз байқап отырмыз. Міне төрешілерде ешқандай амал қалмас үшін Нұрдәулет осындай жойқын-жойқын соққыларға көшкен секілді. Мұны жаңағы сәтте біздің Нұрлан Ағырбеков бастаған бапкерлер құрамы да айтқан болу керек. Барлық бүгін кездесуде жеңіске жету жетпеу өз қолыңда деген, сол қолдағы күшке салды Нұрдәулет. Мы видим, что не смог продолжить доухалявить этот поединок. И во втором раунде этот бой был остановлен техническим нокаутом. Да, одержал победу наш боксер Нурдаулет Джарманов и приносит
наш боксер досрочную победу нашей команде. Все боксшылардың басым бөлігі сол кездесуде өнер көрсетіп қалуы әбден мүмкін. Нұрдәулет Жанманов жаңағыдай соққысы, жойқын соққысымен кезгелген қарсыласты сұлатып түсіретініне біз көзі көрдік. Барлық боксшылардың өзіміздің еліміздікі, өзіміздің жеріміздікі. Сондықтан Нұржанды өзім көп біле қоямын деп айта алмаймын. Кезінде жас боксшы ғой негізі. Кезінде құрама командада келіп жүретін, бірақ сондай жарқын, айқын жеңістерін, жетістіктерін көрген емеспін. Үшінші серебряным чемпионатом Казахстана. Махмудов – это очень опытный боксер. Давайте посмотрим за лучшими моментами. Вот ушел сейчас от удара Махмудов. Удар по корпусу. Да, вот неплохо Бекзатов сейчас достиг цели. Чем түсіп жататын кездері жиі кездеседі, бұл жасырын емес. Сол Сидней олимпиадасындағы Мұхтархан Ділдәбековтің осы күміс медалінен кейін біз осы аса ауыр салмақта бір жеткен жеңісіміз бойынша көріністен кейін. Дегенмен, мен Бекзат Нұржановтың болашағынан көп үміт күтіп отырмын. Оны қанат өзіңізде кәсіби көзқараспен байқап отырсыз. Асхат, өзіңнің ойын қалай, дәл қазір мен ойымша бір жақты біз жеңіліп жатқан жоқпыз. Бекзат Нұржан болашақта жақсы боксшы болады. Міне, алайда бұл енді соққы өтіп кетті. Жаңағы төрешілердің шешімі әсер еткен болуы мүмкін. Мүмкін дәл осы 5-ші раундқа біздің Нұржанның физикалық тұрғыдағы дайындығы жетпеген болуы мүмкін. Енді өкінішке орай осындай көрініс орын алып жатыр. Дәл осы оставил нашего боксера, в общем, без победы. И Арсланбек Махмудов одерживает победу нокаутом. Рұқсат етіңіз, және өзіңізге де бір соңғы сөзді берсем деп отырмын. Құттықтау турасында ойыңызды бір айтып өтсеңіз. Әрине, бұл менің ойымдағыдай болды бұл жеңіс.